төртінші ақпан қатерлі ісік ауруына қарсы күрес күні ал әлемде жылына 13 миллионға жуық адамға осындай диагноз қойылады екен ал өңіріміздегі жағдайғандай қандай медициналық қауқарымыз қаншалықты келесі материалымызда еліміз бойынша жылына отыз отыз бес мың адамға рак диагнозы қойылады өткен жылы павлодар облысында екі мың сегіз жүз отыз бес адам тіркеуге алыныпты ең жиі кездесетін обыр түрінің көш басында сүт безінің ісігі тұр сосын тері өкпе асқазан сияқты ішкі құрылыс мүшелерінің осы ауруға шалдығуы жиі кездеседі самым важным қазіргі уақыттағы біздің ең басты мақсатымыз бәрін алдын ала білу ерте қимылдау сауығып кетудің үлкен мүмкіндігі осы мақсатта екі мың алтыншы жылы қазақстан республикасы арнайы скринингтік бағдарлама легін қабылдады шестого года қазіргі уақытта павлодар облысы бойынша он екі мың екі жүз адам онкологиялық есепте тұр осы адамдарды емдеу химиялық терапия жасау жұмыстары жүруде олардың жеті мыңнан астамы дер кезінде ем қабылдағандықтан жағдайлары жақсы в две тысячи двадцать первом году екі мың жиырма бірінші жылы қыркүйек айында павлодар облыстық онкологиялық диспансердің құрылғанына жетпіс жыл толғандығын атап өттік әрине бұл сырқатты емдеу материалдық техникалық базаға тәуелді осыған орай 2019 жылы осы науқастарға арналып жаңа ғимарат салынды бұл ғимаратта әртүрлі кабинеттермен кабинеттер мен блоктар жұмыс істейді только с 2019 года павлодар қаласының тұрғыны жанар қалиеваға 2019 жылы ауыр диагноз қойылды үш баланың анасы домбыра пәнінің мұғалімінің отбасы үшін әрине оңай болған жоқ 2020 жылда қаңтар айынан бастап ауруханада жатып бір жыл химиотерапия операция лучевая обследование өте қиын қазір жанардың жағдайы жақсы қолдау көрсеткен жандардың барлығына алғысы шексіз екендігін айтады өзінің жеке өнер орталығын ашып жұмысын жалғастыруда айналаға жарқын көзбен қарай алған адам бәрін жеңе алады дейді жанар жанасыл серікбол юрий белевский ертіс ақпарат